Достар, видео басталмастан бұрын мен сендерге Али Қазақ каналын ұсынғым келеді. Достар, бұл жерде өте-өте керемет видеолар шығады. Иә, Free Fire және Brawl Stars, достар. Осы екі видео, то есть екі игрушканы түсіреді, яғни екі ойынды, бейне ойындар түсіреді, достар. Және бұл жерде конкурс болып жатыр. 4200 трофейге Brawl Stars конкурс дейді, достар. Тез-тез үлгеріп қалыңдар, осы конкурсқа қатысыңдар. В общем, осы баланың каналына жазыламыз, лайк басамыз. Ал ондай болса, біз, достар, өзіміздің видеоға кеттік. With you in the middle. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен бірге мен, Қазақ баласы. Достар, бүгінгі видеода біздер ящиктер ашатын боламыз, достар. Байқасаңыздар, мен кубогым түсіп кеткен, иә. Иә, 120 кубок минусқа кірген, яғни минусқа кірмеген, просто сезон бітті, содан кейін менің мына менің Кольтім 120 кубок түсіп кетті және маған 120 звездный жетон берді. Маған не дымға керек жоқ. Ну, керек, бірақ олай емес. Бізде 21 маленький ящик және екі большой ящик бар, достар. Біз оларды қазір ашатын боламыз. В общем, достар, ну, барлығы 20-шы ранг болған соң, кубокты көтеру өте қиын екен, потому что, достар, потому что мысалы мен мынамен ойнап, мысалы, 8 кубок қостым, и егер поражение болса 6, сонда екі ақ кубок пайда маған, достар, екі ақ кубок пайда. Ал вообще мынамен енді мына үшеуімен, жоқ, мына екеуімен, то есть Рико және Кольтпен вообще қиын, достар. Кольтпен, мысалы, поражениеде 8 береді, победа тоже 8 береді, 3-ке 3. Ал неде, парнойда, столкновениеде 9 немесе 10, одиночныйда 10, неде 9, бірақ минус 8, базар жоқ. Мынау тоже солай, бірақ ол минус 7. Ал ондай болса, көпке соза бермей, достар, біз өзіміздің ящиктерімізді ашайық. Ал кеттік, достар. МЗ. Так, 15 қалған кезде ана жақта большой, достар, мен бір нәрсені көрмеппін ғой, қазір көретін боламыз. Ондай болса, білмеймін, маған әлі күнге дейін ең соңғы рет қашан түскенін де білмеймін вообще. Бұл роликті де шығармағалы біраз болды. Не түспей келе жатыр маған? Тұғыры. Так, достар, так, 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 средний. О, ебой, достар. Легендарный боецке біздің неміз өте жоғары, достар, өте, өте, өте жоғары. Менше, бүгін мен лега, білмеймін, лега түсірсем екен деймін, достар, лега түсірсем екен деймін, өйткені біздің шансымыз өте жоғары, екеуіне де просто жоғары шанс бар кезде түсіре алмасақ, позор. Хотя бы бір мифик түсіру керек, достар, хотя бы. Мен же түсіре алмайтын сияқтымыз, но құдай қаласа, түсіп қалады деген ойдамын. Давай, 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 бірдеңе ұшып шықшы, ұшып шықшы, өтініш сенен, өтініш. Давай, бесеуінде қалды, үмітім бесеуінде ғана қалды. Және, достар, бізде, о, блин, бізде, достар, блин, неге вообще жоқ? Мен магазиннен қазір ғана көрдім, бізде шанс өте жоғары болатын, достар. Қазіргі шансымыз қандай? Иә, міне, қараңыздар, екеуіне де өте жоғары шанс, бірақ бізде дым түспеді. Ё-моё, надоел сің, иә. Суперсел бірдеңе берші, надоел уже, бар емес па? Суперсел бар емес па ше? Еще соңға базар жоқ. Ой, бізде, oh my god, oh my god, біз даже монета тоғызып қалды, достар, прикиньте, монета тоғызып қалды. Достар, сендермен бірге болған мен, Қазақ баласы. Бүгінгі роликте бізде, әрине, ешкім түскен жоқ. Келесі жолы ящиктер ашқан кезде меніңше түседі, достар. Келесі жолы обязательно түседі. Келесі жолы мен 13 мыңға жететін шығармын, білмеймін, достар, көреміз. 13 мыңға жету өте қиын болып тұр. Ал ондай болса, сендермен бірге болған мен, Қазақ баласы, достар. Арнаға жазылып, лайк басып және қоңыраушаны басып кетеміз, достар, себебі менің келесі видеомды өткізіп алмайтын боласыздар. Және кез келген комментарий жазып кетеміз, достар, комментарий. Ал ондай болса, сау, сау, сау.